келген, арнай Карагандыдан келген Жангали ағамыздың шәкірті. Ағайын алқалап, қос-қостан қолқалап күй сұрап жатыр. Қос шек көңіл пернесін дөп тапса керек. Күйші де сұңқылдатып, шертпе күйден сыр тартты. Бұл Мадияр Сүлеймен. Күйші әрі ұстаз. Ол Тәттімбет атындағы Қарағанды өнер колледжінің оқытушысы. Мен осы аталған қара шаңырақтың түлегімін. 2005 жылы осы аталған колледжге оқуға қабылданып, 2009 жылы осы колледжді домбыра тенор сыныбы бойынша аяқтап, 2010 жылы Астана қаласындағы Қазақ ұлттық өнер университетіне оқуға қабылдандым. Аталған университетті 2014 жылы тәмамдап, 2014 жылы осы Қарағандыдағы осы қара шаңыраққа жұмысқа қабылдандым. Саламатсың ба, Ақнұр, қалың қалай? Бүгінгі сабаққа дайындығың қалай? Ал онда сабақты бастайық, қазір домбырамды алайын. Алдыңғы айтқан тапсырмаларды көрейік. Осы жерде жаңа басыны тартқаны бәрі дұрыс, енді мына жерде. Деген кезде оң қолда салмақпен түсіру керек шертісінде. Кәні. Батырып. Сосын мына жердегі саусақтың қателігін айтайын. Ляға түскен кезде 4-ші саусақ емес, 2-ші саусақпен жылжимыз. Қара. Дегенде 2-ші саусақпен ляға. Бір ерекше көрінді мәжар. Бір ойындары, жаңағы аспаптағы домбыраны түсіну, күйдегі бір кейбір жаңаға күйденді қазақтың тарихы ғой жатқан, өткен өмірі жатып жүрде. Сол өмірді, сол тарихын жеткізу бағытында өзім бір қиялы ерекше болды. Бөлекше жеткізетін, сондай дыбысында, қоюлығы дыбысының ұзағынан. Соның бәрін қарап, біз дарындылығына, домбырада әр жағында тегінде бірдеңе бар екен байқалып, содан біз қолжықтарымызды қабылдадық. Мадияр 8 жылдық ұстаздық қызметінде 15 шәкірт тәрбиелепті. Бұл дегеніңіз 15 маман. Өзге мамандықтарға қарағанда шәкірттерінің саны аз және ерекшелігі де сонда. Себебі әр балаға жеке дара дәріс береді. Бір сабақты толық бір балаға арнайды. Басқа мамандықтарға қарағанда бұл өнердегі сабақ беру, дәріс беру біздің методикамыз өте бөлек. Әр балаға жеке-жеке сабақ береміз 45 минуттан. Бұл бір басты бір ерекшеліктерім. Күйді бойына әбден сіңіру үшін, әбден нақышына келтіріп ойнау үшін біз мысалы алдымен бұл күйдің тарихынан бастаймыз, тарихын кеңінен түсіндіреміз. Одан кейін ол күйді кім жеткізген, бізге ол күй бізге қалай жеткенін айта келе. Одан кейін барып жаңағы байырғы орындаушылар туралы, жаңағы композиторлар туралы, күйшілер туралы айта кетіп, бұл күй орындау ерекшеліктерін айтамыз мысалға. Күйдің тарихын естігенде, мен сол күйдің, сол күйдің шыққан заманын ойлап, автордың не жеткізгісі келгенін қалап, сон бәрін түсінуге тырысамын, бәрін енді эмоциямен ойлауға тырысамын. Аудио таспалардан естейміз, жаңағы мейлінше түпнұсқаға жақын ойнатқызамын. Солардың орындауында
бәз қалпында еш өзгеріске ұшыратпай, мейлінше сол таза қалпында жеткізуге мен оқушыларыма тырысам. Өнер фальшты көтермейді. Таза өнер еңбекпен келеді. Және ұстаздың айтуынша, күй өнеріндегі қашаған пернелер сынды табиғи үн беретін дәстүрлі иірімдерді жетік меңгеру үшін құйма құлақты қасиет керек. Сонда ғана домбыраның тиегі ағытылып, күмбірлеген күй төгіледі. Мадияр мұғалім Шертпек үйдің шебері. Осы мұғалімнен мен Шертпек үйдің қырсырын, Шертпек үйдің постановкасын, тағы басқа ерекшеліктерін үйреніп жатырмын. Мынау күйшілік деген өнер өзі басқаша өнер ғой. Күйшілік өнер деген мына күйдің аймаққа бөлінуі, дәстүрге бөлінуі, күйдің өзінің жеке күйшілердің өзіндік орындаушылық мәдениеті дейтін сондай жағдайлар болады. Сол жағдай мына біздің дүркіреген заманымызда, жылдам ғасырымызда кейбір мәдениет, кейбір дәстүр күйшіліктен сол жойылып кете берек. Оны біз кейде аңғармай да қаламыз. Ал енді мына Мадиярдың бір ерекшелігі сол, бұл ар жағы Тәттімбеттен, Итаяқтан, Сайдалы Сартоқадан, одан бері қарай Қыздарбек, Сенбек, Әбди сияқты ұлы күйшілердің, одан кейінгі Әбікен Хасенов сияқты ірі орындаушылардың, Мағауия Хамзин сияқты атақты дәулескер күйшілердің жалғасы осы біздің заманымызға келе жатқан өзі бір буыны, бір қуантатын. Яғни Мадиярдың қолынан сол Тәттімбеттің күйшілік мектебінің барлық арнасын аңғаруға болады. Сондықтан бұл осы дәстүрді жалғастырушы және кәсіби тұрғыдан оқытушы. Яғни осында арқаның күйшілік мектебінің алдыңғы қатарлы ағартушылардың бірі десем, мен артық айтпаймын. Қазір мынау шертпе бағыты жоғалып барады. Табиғи шертпе, дәстүрлі шертпе деген болады, табиғи шертпе деген болады. Біз қазір мынау ноталық бағыттағы дүниені үйреніп аламыз да, сол бойында тартамыз. А нотаға кірмей қалатын жерлер болады, негізінде болады дейді. Домбыраның кейбір жерінде сөйлетіп, енді ертедегі домбырада жаңағы 9 перне, 11 перне деген сияқты сондай болған ғой, 17 перне болған. Бірақ солардың арасында қашаған перне деген болған. Қашаған перне байлап. Міне осыларды, осы ноталар өзі түспейді, көрінбей қалады. Кейбір жерлерде болады жаңағы ноталық белгідегі диездің үстіне плюс деп қояды. Осындай иірімдерді алу, осыларды жеткізу бағытында Мадиярда мынау арғы үрдіс жатыр. Енді анау Итаяқ аталарымыздан, мынау Қыздарбектен, бертіндегі мынау Әбдіден, Әбдиден, оның белгісі енді былай көзі көрген кімнің, Мадиярдың өзі көзі көрген Дәулетбек ақсақал. Оның белгісінде өзінің ұстазы Жанғали Жүзбаев. Бұл кісілерде жаңағы ескі демейміз, ескі деп айтамыз, сол анау дәстүрлі шерту. Осы күнде Мадиярдың бойында жақсы қалыптасқан. Негізі төкпе күйде, шертпе күйде үйретіледі негізі. А бірақ енді нақты сол шертпе күйге қатты ден қойылып, сол шертпе күйдің дамуын қолға алдым. Өзім сабақтан тыс сабақтар өткіздім, әлі де өткізіп жатырмын. Оқушыларым менен мысалға оқу бағдарламасы бойынша біз емтиханда бір күйден ойнасақ шертпе күйді. Ал мен өзім талап қойып, оқушыларыма 2-3 шертпе күйден қосымша беремін әр мектептен. Ол шертпе күйдің әр мектебіне мысалға Қаратаудан, Арқадан, Алтай Тарбағатайдан, Жетісудан деген сияқты. Әрі қарай сол шертпе күйдің бір қарыштап дамуына дамыса екен деймін әрі қарай. Оның ішінде көбіне мұны арқа күйлері насихатталмай қалған кейбір біраз арқаның күйлерін сол оқушыларыма қосымша түрде
үйретіп жатырмын. Мадияр Сүлейменов шәкірттеріне шертпе күйлерді үйретумен шектелмей, зерттеу жұмыстарына ден қойған. Ел арасында айтылуы сиреп, жадыдан өшіп бара жатқан, тіпті нотаға жазылмай қалған күйлерді насихаттау жұмыстарымен айналысады. Екі жыл бұрын екен, үш жыл бұрын екен, қазақ күйлерін жинау бағытында экспедициялық сапарлады болып келді әржерлерде. Сонда жүріп өздері алып жүрді сол жаққа барған кісілер. Неге десеңіз, бұның жаңағы күйді қабылдауындағы мекен, неге сол күйді жеткізуіндегі мекен, әр жақтағы сарынды білгендіктен шығар. Жалпы өзінің қазақтың ұмытылып бара жатқан кейбір күйлерді қайтадан жарыққа келу. Бізде де біраз ертеректегі мысалы кейбір күйлер нота жазбаға түспей ұмытылып қалған ғой. Соның жерде жатқан, ауыл-ауылда жатқан сол қариялардан соны Мадиярды ертіп жандарын жетелеп ол экспедиция сапарымен осы 3-4 жыл мезгілде барып жазып келді. Зерттелмей қалған иә әрине күйшілер бар, бірақ енді қазіргі кезде сол жұмыстар негізі көп атқарылып жатыр жалпы осы республика бойынша. Шама келгенше сол зерттеп сол аты шықпай қалған жаңағы танылмай қалған күйшілер жайлы нелер жазылып жалпы нотаға түсіріліп күйлері орындалған көп зерттеу жұмыстары өтіп жатыр. Мысалы былтыр Алматы қаласында Әуезов институты ұлы даланың көне сарындары деген үлкен 2 томдық жинақ шығарды. Сол жинақта осы зерттелмей жүрген, шертілмей жүрген күйлерді, тартылмай жүрген күйлерді сол жинаққа енгізді. Менің орындауымда біздің осы арқа күйшілік мектебінің ішінде Ақсуайұлы күйшілік тармағы бар. Сонда біздің Дәулетбек Сәдуақасов сынды үлкен дәулескер күйші болған. Сол кісінің толғау деген күйі нотаға түспеген тін, зерттелмей жүрген, көп шертілмей жүрген. Сол күйді сол жинаққа менің орындауымда енгізді. Күйді мен Дәулетбек атамыздың көзі тірісінде ол кісіден өзім бата алған ауылда. Мен өзім сол ауылдамын. Ол кісінің күйлерін естіп өстік, шерткен күйлерін көзімізбен көрдік, батасын алдым. Сол кезде ол кісі Қыздарбектің, Әбдінің күйлерін керемет шертетін адам. Сол кісі біраз күйлерін үйретті. Мысалы Қыздарбектің Жұбату осында көп зерттелмей қалған күйлері, Тәубе Қосбасар Әбдінің өзіндік орындауында ол кісінің нұсқасы. Сол күйін үйрендім, сосын өзінің жаңа толғау атты күйін өзінен үйреніп қалған көз тірісінде. Сол күйді осы реті келіп осы жинаққа енгіздіріп нотаға түсірілді қазіргі таңда. Қыздарбек атамыздың сосын Ақ Қыз деген күйшілеріміз бар ғой. Бұл кісілер әлгі қазақтың жаңа күйлерін анандай ескерткіш қылып соғып кеткен адамдар бұл кісілер. Бейнесін беріп кеткен. Сол кісілердің кештерін ұйымдастыруда Мадияр өзі әртүрлі нелер шаралар жасап жүреді. Сол шараларға өзі қатысып жүреді. Біздің мынау шет өңірінде Ақсуай селосында сол жерде Әбікен Қасеновтың несі кештер өтіп отырады жыл сайын нелері. Бұл енді жайдан жай ғана былай еске алу күйі сияқты емес. Сол жерде сол күй арқылы кейінгі буынға, кейінгі ұрпаққа соны жеткізу, соны сіңіру бағытында да Мадиярдың қосып жүрген үлесін осы жағын атап айтуға болады. Осында келгенде ол маған шертпе күйдің постановкасын қойып берді. Түкпе күйде болатын заттарды шертпе күйде болмайтынын айтты. Саусақтардың орналасуы әртүрлі екенін бәрін көрсетті. Біз бүгін үлкен бір дайындық үстіндеміз. Алдағы уақытта, алдағы 10 күндікте солтүстік Қазақстан облысы Петропавл қаласында екінші республикалық күй тартыс
байқауы өтеді. Онда жас ерекшеліктеріне қарай екі топқа бөлінген сайыс болайын деп тұр. Біріншісі жаңағы мектеп жасындағы балалар болса, екіншісі мына колледждің бірінші және екінші курс оқитын студенттері қатыса алатын республикалық күй тартыс байқауы. Соған бізде қызу дайындық үстіндеміз. Бұл дайындықты бастағалы 2 айға жуық уақыт болып қалды. Ол бағдарлама бойынша ол сайыста 10 күй берілген. Байқаудың шарты бойынша сол 10 күйді біз дайындап жатырмыз, жаттап алдық. Барлығын дерлік тек сол күйлерменен енді пысықтап жатырмыз. Үтір нүктесіне дейін, жаңағы күйлердің бүгешкесіне дейін дұрыс ойнау керек міндет бізге. Сондықтан сол күйдің біреуін тартайық. Конкурстың талабы бойынша 10 күй жаттауға біз міндетті болдық. Мен сол 10 күйдің 5-еуін білгенмін. Маған қалған 5-еуін Мадияр ағай өзі үйретіп жүрді. Мен күнде колледжге сағат 8-де келіп, күнде дайындалатынмын. Үйге барғанда тағы дайындалатынмын. Колледжде бос уақыт пайда болған кезде тоже ойнап дайындалатынмын. Кезде үлгермей жатқанда Мадияр ағай сабақтан тыс өзінің үйіне шақырып көрсеткен күйлерді. Аталмыш байқаудан Ақнұр бас жүлдені жеңіп алды. Ұстаз үшін бұл еңбектің жанғаны, үміттің ақталғаны. Қандай да бір жетістікке жетіп отырса сол шәкірт, ол да ертең ұстаз болып оқушылары да жоғарғы алдыңғы қатардан көрініп жатса, сол біз үшін бір бақыт, бір марқайып қаламыз, қуанып қаламыз, мақтанып қаламыз. Біздің шәкірттеріміз осындай дәрежеге жетіп жатыр екен, біздің еңбегіміздің бұл бағаланғаны деп ойлаймын. Осы колледжге түскен кезде ең бірінші қатысқан сайысымыз ол Тәттімбет атындағы республикалық конкурс болған. Ол жерде енді тек қана шертпеке ойнадық. 16 және 35 жас аралығында өткен сайыс. Мен сол конкурстан 3-ші орын иегері атандым. Және Ермұрат Сенов атамыздың батасын алдым. Бірінші курсқа келген баланың әлденіз қанаты қатаймай жатып осында көрнелі болуы, жеңісті болуы. Бұл енді ұстаздың ұлағаттылығы ма, ұстаздың бір енді қасиет шығарды. Бүгінгі жаңа шәкіртке бойындағын беріп, ол жерде консерваториядан келді, шабыттан келді, өнер университетінен келді. Солардың араларынан колледждің қабырғасында бірінші курстың баласы орын алды деген үлкен дәреже. Бұл енді ұстаздың жетістігі деп айтсақ болады. Кейбір бала оқып келеді. Яғни тек қана оқуға, білімге, ноталық жүйеге, жаңағы орындаушылық мәдениетке, ансамбльдық білімге қанығып келеді де оқуға түседі. Еңбекпен түседі. Кейбір балалар болады, табиғи талантымен түседі. Бұл екеуін салыстыруға болмайды, өйткені өзі тәңір сыйлаған талант, оның жөні бір бөлек. Ал енді ол талантты ұштай білу, ол мұғалімнің міндеті. Егер мен бір күйді 5-6 шәкіртіме бірдей үйретсем, олардың тарту ерекшелігі, шерту ерекшеліктері де әртүрлі болады. Мысалы, мен Ақнұрға үйреткен кезде, Ақнұрдың бір ерекшелігі мен үйреткенімді бұлжытпай орындап келеді тапсырмаларды. Мысалы, мен Тәттімбеттің саржайлауын үйретсем, әр иірімін үтір нүктесіне дейін дәлме-дәл үйреніп
келетін шәкірттерімнің озық шәкірттерінің бірі осы Ақнұр. Құйма құлақтық қасиеті бар, иә. Менің анам мен 6 жасқа толғанда менен сен қандай үйірмеге барғың келеді деп сұраған. Сол кезде мен бірден домбыра деп айттым. Ол мен неге домбыра деп, неге би емес, неге сурет емес. Сол кезде менің анам Айгүл Кенбаеваның орындауындағы күйлерді күнде тыңдап жүретін. Оның ойнағаны маған да қатты ұнап. Мен осы Айгүл Кенбаева сияқты атақты күйші болғым келеді деп айтқанмын. Сосын менің анам мені домбыра үйірмесіне жіберді. 6-шы сыныпта мен осы домбыра үйреніп жүрген кезде мен бұрынғы оқытушым Франциядағы конкурсқа дайындап жатқан. Сол кезде мен Францияға барып келіп, осылай домбырадың арқасында бүкіл әлемді аралап шыққым келеді деп домбыраға түстім. Ұстаз болу деген негізі бір жауапты, үлкен бір жауапты іс деп ойлаймын. Ол бізге ата-аналар өздерінің балаларын оқуға берген кезде, олар бізге аманат деп ойлаймын, аманаттық береді. Біз оларды жоғары деңгейде, профессионалды, кәсіби деңгейде музыкант қылып шығару, ол біздің парызымыз ұстаздың. Оның ертең білікті де жақсы маман болуы ол ұстазға байланысты. Ұстаздың тәжірибесіне байланысты. Әсіресе мына жастардың ішінде, жас күйшілердің ішінде, жас орындаушылардың ішінде осы Мадияр Сүлейменов сияқты жігіттердің болғаны және бұның өнерге қызмет еткені және сол өнерін кейінгі жастарға жұғысты қылып жатқан жұмыстары ол шын мәнінде мақтауға тұрады. Өнерге қызмет ету Мадияр Сүлейменовтың ұстаздық міндеті ғана емес, азаматтық, керек десеңіз, перзенттік парызы іспетті. Ол күй өнерінің кеңінен таралып, тереңінен насихатталу үшін елімізде өтетін іргелі іс-шаралардан қалмауға тырысады. Қасиетті қара домбырасын асынып, халыққа ұлтымыздың ұлық өнерін паш етеді. Мен енді ұстаз ретінде ғана емес, орындаушы күйші ретінде бүгін ұстазым күйші Жанғалек Жүзбаевтың концертіне қатысуға келіп тұрмын. Сахнаға шығып бара жатырмын. Өнер іздеушісі бар кезде ғана өміршең. Оны замана ағымына жұтылып кетуден шәкірттері ғана құтқарып алады. Мадияр Сүлейменов атаңызға айналған дәулескер күйшілердің інжу маржанын зердесіне түйіп, зерттеуге бекінген шәкірт. Қазақ руханиятының асыл қазынасы, киелі күйшілік өнерге қызмет етіп келе жатқан ұлағатты ұстаз. Зерттелмеген, шертілмеген жарыққа шықпаған күйлер әлі де бар. Осы жаңа айтып өткендей арқа күйшілік мектебінен Қыздарбектің, Әбдінің, Сенбек сынды күйшілердің күйлері қоржынында бар. Оларды жаңағы аудио таспаларын таптым. Бұрын ойнап кеткен күйшілердің, бірақ ол аудио таспалардың өзі жаңағы қорда қалып қойған, жарыққа шықпай қалған таспалардан алып үйрендім. Зерттелмей қалған күйлерді жарыққа шығарғым келеді.